Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында 63 медициналық ғимарат жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Халыққа мемлекеттік қызмет көрсету дәрежесі лайықты стандарттарға сай ма? Мұны білу үшін Қарағанды әкімі Нұрлан Әубәкіров халықты жұмыспен қамту орталығының жаңа қонысына барып қайтты. Қазақстандық әскери ұшқыштар Ресей Федерациясында өтетін әскери ойындарға қатысады. 15 ұшақты тізгіндеген әскерилер Ақтөбеден Рязан қаласына аттанды. Қарағанды облысында 63 медициналық ғимарат жөндеу жұмыстарын қажет етеді. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев мәлімдеді. Кезекті аппараттық жиында нысандарды қайта қалпына келтіруге бөлінуі тиіс қаражат мәселесі талқыланды. Алдағы жылда 63 денсаулық сақтау нысаны жөндеу жұмыстарынан өтеді. Аталмыш ғимараттардың басым бөлігі соғыс жылдарынан кейін салынып, осы күнге дейін пайдаланылуда. 3 жылдық жоспар құрылып, барлық ерекшеліктер қарастырылса да, бюджетте бекітілген қаржы жетіспейтін көрінеді. Денсаулық сақтау басқармасының басшысы Ержан Нұрлыбаев жыл сайын осы мақсатқа 2,8 миллиард теңге бөлу қажет екенін айтады. Согласно данному плану для приведения зданий медицинских организаций к нормативному техническому состоянию. Аталмыш жоспарға сай медициналық мекемелердің ғимараттарын нормативтік техникалық талаптарға сәйкестендіру үшін бізге жылына шамамен 2,8 миллиард теңге қажет. Жыл сайын күрделі жөндеуге бөлінетін 1,5-1,6 миллиард теңге көлеміндегі қаражатты ескере келе, біз алдағы 3 жылда қосымшатағы кем дегенде 1 миллиард теңге керек болады. Жөндеуге мұқтаж 63 нысанның 33-іне керекті құжаттар, соның ішінде мемлекеттік сараптама мен жобалық сметалық құжат дайындалған. Облыс әкімі Ерлан Қошанов медициналық ұйымдардың ғимараттарын жөндеуге ерекше назар аудару керектігін атап өтті. Қаржы басқармасына бұл мәселені қарастыруды тапсырды. Это будет наша цель, над этим будем работать. Бұл біздің басты мақсатымыз болады. Осы тұрғыда біраз жұмыс атқару қажет. Қаржыландыру лимиттерін анықтау кезінде денсаулық сақтау нысандарын жөндеу қажет екенін назарға алыңыздар. Соңғы 10 жылда денсаулық сақтау мекемелерін жөндеуге 17 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалған, ал облысымызда жалпы саны 70 мемлекеттік медициналық ұйым тіркелген. Айжарқын Сесен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы ірі жиһаз салонын өртеп жіберген күдікті полиция қызметкерлерінің қолына бір аптадан кейін бірақ түсті. 350 шаршы метрге шарпыған жалында азаматтың қасақана жасағаны расталды. Бетіне газ қағар кейіп бензин тәрізі сұйықтық шашып жүрген азамат бейнебақылау камераларына шілденің 14-15-не қараған түні түсіп қалған. Полиция қызметкерлері күдіктіні анықтағанымен оның кім екенін жария еткен жоқ. Ал күлі көкке ұшқан жиһаз салонының шығын көлемі 70 миллион теңгені құрапты. Бірақ бұл сома әлі де өсуі мүмкін, өйткені арнайы комиссия мүшелері келтірілген залалды санап үлгермей жатыр екен. Дүкеннің бірінші қабатынан басталған қызыл жалын мұндағы бағалы заттарды толықтай жарамсыз еткен болатын. Жиһаздардың жартысынан көбі түгі алмай өртеніп кетсе, қалғанына естеген. 350 шаршы метр жерді қасақана өртеген азаматқа қатысты сараптамалар әлі де жүргізіледі. Бүгінгі таңда күдікті қолға түсті, оған бұлтартпау шарасы ретінде қамауға алынды. Тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Қарағанды облысының кәсіпорнынан 7 тоннадан астам дизель отыны, сондай-ақ самосвалдардың дұрыс жұмыс істемеу себебін анықтауға арналған компьютер ұрланды. Тергеу барысында полиция қызметкерлері аталмыш кәсіпорынның 2 күзетшісін ұстаған. Олар қоймадан сұйық жанармайды машиналарына құйып, кейін оны сатылымға шығарғандар анықталды. Бірақ бұл істерін жүзеге асырып үлгермеді, жалпы келтірілген залалы көлемі 2 миллион теңгені құрады. Жедел іздестіру іс-шаралары барысында екі күдікті қолға түсті, мойындау көрсетпелерін берді, айғақ заттар алынды. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабы 3-ші бөлімі бойынша қылмыстық іс жүргізілуде. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді.
Мене ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Халыққа мемлекеттік қызмет көрсету дәрежесі лайықты стандарттарға сай ма? Мұны білу үшін Қарағанды әкімі Нұрлан Әубәкіров халықты жұмыспен қамту орталығының жаңа қонысына барып қайтты. Шаһар басшысы мекеме ғимаратының қаншалықты ыңғайлы екендігін тексеріп, көрсетілетін қызмет түрлерімен танысты. Қоныс аударудың басты мақсаты қала тұрғындары мен мүмкіндігі шектеулі жандарға қолайлы жағдай жасау. Сондай-ақ бұрынғыдай жеке бөлмелерді іздеп жүрудің қажеті жоқ екендігі ерекше қуантады. Келушілердің арнайы талон арқылы барлық қызметтерді бір терезе қағидаты бойынша алуға мүмкіндіктері бар. Орталық директорының айтуынша, жедел сатыларын істеп тұрғанына қарамастан, мекеменің бұрынғы орналасқан жерлері халыққа ыңғайлы болмаған. Сондықтан келушілердің жүріп тұруын, кіріп шығуын жеңілдетіп, қызмет көрсету дәрежесінің стандарттарына сай қоныс ауыстыруға тура келді. Сонымен қатар ұйым басшысы болашақта мекеменің брендингімен айналыспақ. Мұнда арнайы жазуы бар тақтайшалар орнатылып, басқа да құрал-жабдықтармен қамтамасыз етіледі. Бренд бойынша бұл халықты жұмыспен қамту орталығы жаңағындай орталықта болу керек, қаланың ортасында және жаңағындай көзге тартымды жерде болу керек деген. Бұл өте жаңағындай көзге тартымды жерде. Оның екінші жағынан остановка, мынау аялдамалар жақын. Қаланың қай тұсынан болсын адамдарға келіп, мына жерден қызмет көрсетініп алуына өте ыңғайлы. Сондықтан осы жерді біз қалап, осы жерге біз түстік. Күн сайын Қарағанды қаласының жұмыспен қамту орталығына 100-ге жуық адам келеді. Ондағы мақсаттары екі қолға бір күрек тауып, еңбекпен қамтылу. Бұған қоса әлеуметтік көмек пен жастар тәжірибесі қызметін қажет ететіндер де аз емес. Еске сала кетейік, өткен жылы Қарағанды облысы әкімі халықты жұмыспен қамту орталығына мекеменің 4-ші қабатынан 1-ші қабатына көшуді тапсырған болатын. Сол себепті де ұйымның мекенжайы өзгеріссіз қалды. Мөлдір Жақан, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қазақстандық әскери ұшқыштар Ресей Федерациясында өтетін әскери ойындарға қатысады. Бүгін 15 ұшақты тізгіндеген әскерилер Ақтөбенің Рязан қаласына аттанды. Атап өту керек, авиадарс сайысы 29-шы шілдеде басталады. Авиадарс сайысына Қазақстанның үздік ұшқыштары мен инженерлері таңдалып алынды. Атап өту керек, ұшқыштардың көбісі Ақтөбе қаласындағы әскери институттың түлектері. Су-30 SM ұшағының пилоты Ермек Мұқанов та аталған білім ордасын тәмәндаған екен. Бүгінде ол басқа ұшқыштармен бірге Рязан қаласына аттанады. Ермек бұл жарыста жеңіске жететініне сенімді. Осы күнге дейін біз Талдыран аэродромында әскери сайысына қатысу үшін дайындық өткізудеміз. Дайындықты біз үш кезеңде тапсырамыз. Бірінші кезекте біз дене шынықтыру дайындығын тапсырамыз. Содан кейін ұшу бағдарламасы және үшінші күнде жауынгерлік даярлықты тапсырамыз. Жеңіске жету үшін ұшқыштың біліктілігі ғана маңызды емес, сонымен қатар тізгіндеген ұшақтың жай-күйі де маңызды. Әуе құралы сақадай сай болу үшін мықты инженер техник қажет. Сол себепті де осы жарысқа еліміздің мықты деген инженерлері қатысады. Еліміздің беделін жоғары ұстау үшін халықаралық авиадарс 2018 ойындарына сайысына біздің ұшқыштарымыз жүлделі орын алу үшін біз инженер техникалық құрам ұшақтарды жоғары деңгейде дайындауға барлық күш жігерімізді саламыз. Сондай-ақ әуе күштерінің офицерлері келген жаңа ұшақтарды курсанттарға таныстырып, олардың сұрақтарына жауап берді. Сонымен қатар олар пилоттық құпияларымен бөлісті. Қазіргі таңда бізге келе жатқан жаңа техникалар Ресейде олардың авиадарс болады. Сол жаңа техникалар келіп жатыр. Сол жаңа техникалармен танысып жатыр. Сол жаңа техникаларды келешекте өзімнің міндет абыройымды атқарып, осы жерде институтты бітіріп, ары қарай жалғастыруымды және де осы Қазақстанның абыройын көтеруде атсалысамын. Алдағы байқауда қатысушылар көрсетілген маршруттар бойынша ұшып,
шу әдістерін көрсетіп, визуалды барлау жұмыстарын орындайды. Сондай-ақ жерде арнайы жасалған нысанаға шауыл жасап шеберліктерін сынайды. Бұл байқауға Қазақстан, Ресей, Белоруссия және Қытайдан келген ұшқыштар қатысатын болады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сарыарқа және Теміртау хоккей клубтары арасында жолдастық кездесу өтті. Екі кезең бойы басымдылыққа ие бола тұра металлургтер командасы жеңісті қолдан жіберіп алды. Ойын 5-2 есебімен қарағандылық ұжымның пайдасына шешілді. Қос команда да бұл кездесуге сақадай сай келіп, тартысты ойын өрнегін көрсетті. Бәсеке бастала салысымен теміртаулықтар жеңіске деген алғашқы ұмтылыстарын көрсетіп, 4-ші минутта есеп ашты. Соғылған шайбадан кейін теміртаулықтардың рухы көтерілгендей болды. Бірақ қанша тырысқанмен Теміртау командасы таблодағы көрсеткішті өзгерте алмады. Бірінші кезең бірден өле есебімен аяқталды. Екінші 20 минутта тағы да теміртаулық ұжым басымдылық танытып есепті еселеді. Александр Ананичев дубль автор атанды. Алайда бұл соғылған шайба теміртаулықтар үшін соңғы болды. Себебі сарыарқа жігіттері қатарынан екі шайба соғып есепті теңестірді. Екінші кезеңнің қорытындысы бойынша таблодағы көрсеткіш 2-2. Үшінші кезеңде сарыарқа командасы тамаша ойын өрнегін көрсетіп, есеп көрсеткішін еселеді. Қатарынан үш шайба соққан арқа жігіттері қарсыластарының жеңіске деген үміттерін үзді. Қос команда арасындағы жолдастық кездесу 5-2 есебімен сарыарқа командасының пайдасына шешілді. Ойын өте тамаша өтті. Қарсыластар жақсы ойын өрнегін көрсетті. Дайындықтары да тамаша екен. Жолдастық кездесу жоғарғы деңгейде өтті десе де болады. Біздің команда енді алдағы тұрақты чемпионатқа дайындығын жалғастырады. Қарсылас команда жақсы ойын көрсетті. Өздеріңіз көргенде Теміртау ұжымы алғашқыда басымдылыққа ие болып есеп ашты. Алғашқы екі кезеңде біздің жігіттер қателікке бой алдырды. Артынша бұл кемшіліктерді түзетіп есеп көрсеткішінде алға шығып жеңіске жетті. Өте тартысты ойын болды. Барлығына рахмет. Естеріңізге сала кетейік, қазіргі уақытта қос команда алдағы хоккей маусымына дайындық үстінде. Теміртау хоккей клубы ел біріншілігінде өнер көрсететін болса, сарыарқа командасы жоғарғы хоккей лигасына дайындалуда. Атап өту керек, сарыарқа командасы алғашқы кездесуін 6 қыркүйекте өз айдындарында өткізеді. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру. 26 шілде күні Қарағанды су компаниясы Әлиханов көшесі бойындағы жаңа су құбыры аумағын пайдалануға беру бойынша жұмыстар жүргізетін болады. Осыған байланысты экранда көрсетілген мекенжайларда ауыз су берілуі тоқтатылады. Жауапты мекеме тұрғындарға судың тәуліктік қорын жинап қоюға кеңес береді және уақытша туындаған қолайсыздықтар үшін алдын ала кешірім сұрайды. Ардақтаған бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.